Елімізде электр самокаттарының көлік құралына жатқызылуы туралы заң жобасы қоғам арасында кең талқыланып жатыр. Қос дөңгелекті қатынау құралын жалға берумен айналысатын кәсіпкерлер құжаттағы ережені жеңілдетуді сұрайды. Себебі бұған дейін оны пайдаланып келгендердің басым бөлігі 18 жасқа толмаған және жүргізуші куәлігі жоқ жолаушылар еді. Тиісінше енді оны тізгіндейтіндер саны да азаймақ. Ал депутаттар самокаттың кесірінен оқыс оқиғалардың жиілеуіне байланысты шектеулер енгізген. Электросамокаттар бүгінде қаладағы кептелісті азайтуға ғана емес, сонымен бірге кәсіпкерлер үшін қомақты қаржа келіп отырған ауқымды жобаға айналды. Ресми мәліметке сүйенсек, бір ғана Алматының өзінде қала тұрғындарына қос дөңгелекті көлік құралын ұсынатын 4 жекеменшік компания бар екен. Жаңа заң жобасы шыққалы бері кәсіпкерлер қапалы. Айтуларынша, бұл қызметті ұсыну арқылы қаланың экологиясына да оң әсерін тигізіп отырғандарын айтады. Только в Алматы электросамокаты делают. Мәселен, Алматы қаласында орта есеппен самокатты 130 мың адам қолданады. Бұл көрсеткіш бір тәулікте метроға мінетіндерден екі есе көп. Осынша адамды қоғамдық көлікте тасымалдай алмайтыны белгілі. Ал олар машинаға отырса, кептеліс қазіргіден де көбейеді деген сөз. Мәжіліс бекіткен шектеулер тек қаладағы қозғалысты қиындатып қана қоймай, біздің де табысымызға кері әсер етіп отыр. Мәжіліс бекіткен жаңа ережеге сәйкес қаланың әр жерінен табуға болатын электросамокатты енді кез келген адам пайдалана алмайды. Ол үшін 18-ге толған және арнайы жүргізуші куәлігі болуы міндетті. Сондай-ақ басына шлем мен түнде жарық шағылыстыратын киім кию тиіс. Ал жылдамдығы сағатына 25 шақырымнан аспауы керек. Біз заң жобасын әзірлеу барысында электросамокатты пайдаланатындардың басым бөлігі 14 пен 16 жас аралығындағылар екенін білдік. Олар жауапкершілікті толық сезінбейді, жол ережесін елемейді. Сол себепті шектеу қойдық. Қабылданған әр жоба, әр заң елімізде болып жатқан қайғылы жағдайлардың көбейгенін ескере отырып жасалды. Сарапшылар ережені елемейтіндерді бақылап, жауапқа тартуға полицияның күші де уақыты да жетпейді деп отыр. Себебі қалада осы көлік құралын пайдаланушылар саны көп екендігін айтады. У этого закона возможны и два последствия. Бұл шектеудің екі салдары болуы мүмкін. Алғашқысы, енді мопед пен скутер тізгіндейтіндер көбейеді. Тиісінше, олар автокөліктермен бірге жүретіндіктен апатты жағдайларда артуы мүмкін. Самокатты емес, мопед пен скутерді көлік құралына жатқызу керек. Қазір мегаполисте 12 мың самокат қолданыста. Пайдаланушылар саны көбейген сайын тұрғындар мен көлік жүргізушілер тарапынан да шағымдар артқан. Десе де қалалық мобильдік басқармасының мамандары рейд жұмыстарын жүргізу арқылы оларға үнемі бақылау жасаймыз деп отыр. Ұлағат Арғын, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.